Алматы облысында жас лел бағдарламасы аясында мыңнан аса жас жұмыспен қамтылады. 14-35 жас аралығындағы еңбек жасақтары 2 ай бойы аймақты абаттандыруға, көгалдандыруға жұмылдырылады. Әрі Таза Қазақстан жалпы ұлттық экологиялық акциясына қатысып, елді мекендерді тазалауға атсалысады. Қонаев қаласында өткен 20 маусымның ашылу салтанатынан кейін жасыл елдіктер бірден өз жұмысына кірісті. Олар Қапшағай су қоймасының жағалауын тұрмыстық қалдықтардан тазартты. Алматы облысы туристік аймақтарға өте бай. Қазір мына жазғы маусым кезінде бізге келетін қонақтар көп. Мына Қапшағайдың жағалауы болсын, Шарым болсын, Көлсай болсын, Қайынды болсын, Түрген болсын деген сияқты. Сол жерлерде де арнайы акциялар ұйымдастырып, арнайы ақпараттық жұмыстар жүргізіп, жаңағы экологиялық мәдениетті сақтау, қалыптастыру бойынша жоспарланған жаңағы шаралардың барлығы жүзеге асырылатын болады.